И барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұртілек, және біздің жаңа видеомызға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода, достар, біздің өте керемет видео түсіретін боламыз. Короче, мен қазір открытие сундуков қылатын боламын. Қазір мен деген Brawl Pass деген аккаунттамын және мен деген прошлый сезонға кірсем, мына жерде 62-ші уровеньнен бастап бізде мына 70-ші уровень бар, осыларды ашамыз және біз деген мына жерде 10 сундукты ашатын боламыз, достар. Және, достар, менде сіздер көріп отқандай 226 гем бар. Мен осы 226 гемға мен деген мына Brawl Passты сатып алатын боламын, достар. Мына 169 гемға сатып алатын боламын. Және магазинде бізде мына жерде бір қазір, достар, бізде скоро обновление болады, соған бізде мына жерге подарка солар беріп жатыр, достар. Короче, біз деген, короче, осыларды алатын боламыз. Ал біз видеомызды бастаймыз, кеттік. Ал так, достар, короче, біздің видеомызды бастаймыз. Короче, бізде міне осы аккаунтта, достар, бізде барлық эпиктер бар, бізге только Мортис, Тара, Джин, Мистер Пи, Спраут және бес лего, үш хроматический браулерлер жоқ. Және бірден сендерге шансы көрсете жіберейін. Шанс бізде, достар, эпикқа, ой, эпик, в смысле? А, жоқ, тоқта, бізде қандай эпик жоқ, достар? Так, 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 а, Вольт қазір эпик екен ғой да, достар. Е мое, ұмытып кетіппін ғой. Короче, бізде бір эпик жоқ, ол кім екен? Жаңағы Вольт екен, достар. Міне, қараңыздар, бізде эпикқа 5756, мификқа 2625, легендарка 700 57, достар. Достар, мен деген қазір мына жерден бірден Brawl Passты сатып алатын боламын, достар. Так, достар, все, мен деген қазір мына жерде 169 гемға мен деген мына Brawl Passты сатып алатын боламын. Вот, міне, достар, міне, мынаны сатып алдым, достар. Вот, міне, қараңдар, ема, достар. Енді, достар, бұл деген менің каналымда нешінші, екінші рет Brawl Passты сатып алып жатырмын, достар. Енді менде по-любому уже мына жерде Луды алатын боламын, достар. Міне, бұны уже мен деген осы 30-шы уровеньге барған кезде мен деген Brawl Passты, Brawl Pasстан мен деген Луды сатып алатын боламын, достар. Так, достар, мен деген қазір прошлый сезонға кіремін. Мен деген осы жерден енді барлық сундуктарды ашып тастайтын боламын, достар. Енді бұл жолы бізге по-любому эпик түседі деген ойда боламын, достар. Так, достар, мен деген мына мега ящик ашпай тұрып, бірден каналға тіркеліп отырайықшы, достар. Давайте лайк, подписка, достар, міндетті түрде. Қазір осы жерден бізде алты немесе жеті предмет болғанын қалаймын. Және бізге бұл жерден бес предмет. Е мое, өкінішке орай, бізге бес предмет түсті. Мен деген мына жерде жүз алмай тұрамын. Так, мен деген мына жерде эмоциядан, қараңдар, бізге Бея, Макс, Динамайк, осыларға ғана эмоциялар түсті. Так. Енді, достар, мен деген мына жерде ең соңғы мега ящикті ашатын боламын, достар. Давайте осы жерде мен деген қарамай ашайыншы, достар. Мен қарамай ашсам, достар, менде көбіне удачалар болады. Так, мен міне ашып жатырмын. Енді неше предмет болғанын білмеймін. Так, енді мен қарайын, достар. Е мое, бізге тағы да бес предмет түскен. Міне, е мое, бес предмет уже надоел бар ғой маған. Мен, достар, үстіңгі Brawl Pass, оны ашпаймын, келесі видеоларда ашатын боламын, достар. Так, енді бізде бұл видеода легендаркалар түспеуі мүмкін, достар. Бірақ мен деген, достар, осы видеоның алдында маған бір күшті бір персонаж түскен болатын еді да, достар. Е Сол видеоны көріп кетіңіздер, өте күшті видео болды, достар. Так, мен, короче, мыналарды қазір удалить, короче, улучшить етіп жатырмын, достар. Тикток лайк, короче, мен қазір мына жерін көбісін қылып тастай берейін, достар. Бізде монета пока что нормально. Все, достар, қалғандарына монета жетпейді. Енді мен деген мына жерден он гемді аламыз және бізде большой ящик, достар. Енді бұл жерден бізге 113 монета түсті, одан, әрине, бізге ешкім де түспейді, достар. Так, бізде пока что, достар, бізде 87 гем бар екен, достар. Может, біздің келесі Brawl Pasстарда, может, бір Brawl Passты сатып ала аламыз, достар. Короче, достар, мен міне мына жерде 10-шы мега ящик бар емес пе, сол мега ящикті ашатын боламын, достар. Қалғандарын мен деген басқа видеоға қалдыратын боламын. Пока что, достар, бізге ешкім түспей жатыр, неге екенін білмеймін. Хотя бы гаджеттер түссе екен, достар, хотя бы гаджеттер түссе екен. Мына жерде бізде удалитель ғана қалып қой. Ойбай, тоқта. Енді, достар, бізде соңғы үш ақ сундук қалды, достар. Е мое, енді бұдан бізде біреулер түсе ме екен, достар, бұны көрейік. Так, бізде, короче, перед последний ғана сундук қалды. Енді бұдан түспесе, білмеймін, достар. Так, 30. Фу, достар, қараңдар, бізге мына жерде большой ящиктен бізге свечи тұр. Бұл деген енді эпик болуы мүмкін немесе легендаркалар болуы мүмкін. Және бізге, е мое, Кольтқа гаджет түсті. Е мое, енді бұл Кольттың бұл гаджеті өте керемет. Так, енді мен деген мына жерде мега ящик тағы да ашатын боламын, достар. Так, енді мен бұны қарап аша берейін. 5 минут. Е мое, достар, бізге уже ең последний бұл мега ящик болған болатын. Так. Мына жерде бізде удалительдер ғана қалыпты, достар. Мен бұлардың барлығын кімге берейін, достар? Кімге берсем болады? Давайте барлығын мына 8 битқа берейік, достар. Мана ар жақта да бізде удалитель қалды ғой, соларды мен деген барлығын 8 битқа беретін боламын, достар. Енді бұл видеода, өкінішке орай, бізге ешкім де түспеді. Енді, может, басқа видеоларда да. Түсіп қалады, достар, по-любому түседі. Олар кім болуы мүмкін, достар, комментарий жазып кетіңіздер. Так, менде уже 8 битті жетінші уровень көтерейін десем, монета жетпейді екен. Так, енді, достар, бізде келесі видеоларда мына үстіңгі Brawl Pass ашамыз және астыңғында барлығын ашатын боламыз, достар. Және бізде мына жетінші, 70-ші уровеньде бізге мына жерге король Лу деген осы скинді береді, достар. Хорошо, достар, бізде осындай видео болып шықты. Өкінішке орай, бұл видеода ешкім түспей қалды. Енді, может, алдағы видеоларда біз деген мына вольттарды, легендаркаларды, мификтерді, барлығын түсіруге тырысатын боламыз. Хорошо, достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Сіздермен болған мен, Нұрлы. Каналға тіркелейік, лайктарыңызды басып отыра берейік. Келесі видеода кездескенше, давайте.